Өнер тұнған Ұлытауда күй күмбірлеп, халық әні шырқалды. Қайта жанданған Көкмайса 2025 этнофестивалі қазақ мәдениетінің мәйегі мол мерекесімен қатар жадынама шежіресі саналады. Көшпелі жұрттың жақыт жауһары сақтаулы алтын сандық ашылып, ұлттық өнер ұлықталған шара өңірдің рухани брендіне айналғандай. Ұлытау төрінде биыл 9 рет ұйымдастырылған Көкмайса фестивалі қымыз мұрындық театрландырылған қойылымымен бастау алды. Ұрпақтан ұрпаққа мирас болған қымыз жинау дәстүрін көрсету барысында сусынның ағзаға пайдасы дәріптелді. Сондай-ақ ұлттық аспаптар мен дәстүрлі әндерді орындайтын жошы этнофольклорлық топтың өнері де думанды шараның көркін қыздырды. Фестиваль қатысушылар мен қонақтары бие байлау, сабаны хош иісті аршамен ыстау және тұщы қымызды ашыту тәсілдерін тамашалады. 500 литрдей ұлттық сусын даярланып, көпшілікке ұсынылды. Аудан тұрғындары, сырттан келген қонақтарға бұл керемет фестиваль алары мол, қаншама жақсылықты көрмекке дейді ғой. Жақсылықтарды көріп жүрміз. Соның ішінде мына кигіз үйде міне тұрмыз, жан-жағымызда қандай осы жыл сайынғы өткізілетін Көкмайсаның жаңағы естелік фотоларын көріп жүрміз, тамашалап. Осындай фестивальдар әрі қарай да жалғасын таба берсе дейміз. Көкмайса фестивалі қолөнершілердің де тағатсызына күтетін мерекесі. Этно жәрмеңкеде республиканың түкпір-түкпірінен келген шеберлер иленген тері, түтілген жүн және ағаш пен темірден жасалынған бұйымдарын паш етті. Зергерлер бір-бірімен тәжірибе алмасып, көне тәсілдерімен бөлісті. Қазақ халқының әдет-ғұрпы мен жазиралы кең даласы бейнеленген сурет көрмесі де фестиваль қонақтарының қызығушылығын тудырды. Әсіресе National Geographic журналының фотографы Дмитрий Рогистің туындылары таңдай қақтырды. Я работаю над этой темой, потому что эта тема у меня любимая. Ұлттық мәдениет, салт-сананы тереңірек тану менің сүйікті жұмысым. Мен Қазақстанның бай табиғаты мен тұрмыс тіршілігін кадр бетіне түсіру үшін көп саяхаттаймын. Ұлттық құндылықтарды дәріптеу болашақ ұрпақ үшін рухани қазына дер едім. Тарихы мен әдет ғұрпын біліп өскен жастардан нағыз ұлт жанды азаматтар қалыптасып шығады. Фестиваль барысында епті жігіттер жілік шағу, найза лақтыру, садақ ату және қошқар көтеру секілді ұлттық спорт түрлері бойынша сайысқа түсті. Қазақтың ежелден келе жатқан салт дәстүрлері қайта жаңғырған тағылымы мол шара мәдени тұрғыда байытып, ұлттық рухты серпілтіп тастады. Қамбар Бекенов, Нарғыз Жаңабекова, Никита Гордеев, 7 арна, Ұлытау.